Ей, чё за, ей, не болып кетті? Және күн ысып кетті ме, не болып кетті? Қос кондиционерді қосыңдар. Кондиционер. Чего? Чего мынау, не мынау? Мынау мен түсінбей. Чего? Алло. Алло. Мынау мен түсінбей. Жоқ, мынау ешқандай түс емес мынау дейтін. Чего? Мен айдаладан қалай шықтым мен дейтін? Чё за... Біріңе сәлем, қалдарың қалай, сендермен бүгін Шейзи. Иә, мен жаңа видеома қош келдіңдер. Және менің дауысым бір шығарса ренжімеңдер, өйткені мен ауырып жүрмін. Иә. Қысқасы, достар, ойлаңдаршы, мен таңертең тұрамын, мен таңертең тұрсам, мен мынандай... Чё за... Қойшы! Короче, таңертең тұр... Әрине, кешіріңдер, бірақ мысық шақырып қалды, иә. Қысқасы, достар, мен таңертең мына жерге тұрсам, қараңдар, менің үйім аралда. Чё за... Еще қараңдаршы, достар, мынау мен дейтін қазір Майнкрафттың ең соңғы безумныйын алып барайын. Қараңдар, ешқандай жер жоқ. Чё за, достар, мен айдалада тұрмын. Чего, достар? А чё, чё за мен, ва? А чё, интернет істеп тұр ма, я? Жоқ. Қанша градус? 50 градус ыстық. Чего? Мыналар зат тарамайды мен вообще дейтін. Мына чё за телевизор? Не телевизор мынау? Ей, қорқып тұрмын чё-то мен дейтін. Чё за телевизор мынау? Сәлем, Шейзи. Иә, мен сені аралға апарып тастадым. Қысқасын айтқанда, егер сен менің айтқандарымды, заданияларымды орындамасаң, сен ол жерден қайта алмайсың. Ха-ха-ха-ха-ха. Чего? Мынау, жедел, сен дейтін мықты шығарсың каналым дейтін. Ал онда мә саған, мә түфіме орындаймын, мә заданияңды түфіме орындаймын. Ишак, бишак бас. Достар, сендер көрдіңдер ма? Егер сендер достар мен алдыңғы видеомды көрмегендер болсаңдар, яғни мен айда пайда болған менің үйім, достар, естеріңде ме? Яғни көріп кетіңдер, егер көрмегендер болса. Достар, дәл сол видеода мен шетел дейтін аспанға ұшырып жібереді, ұшырып жіберіп еді, яғни достар. Енді достар, мені дейтін аралға жіберген ба? Тупой, тупой. Достар, ой, блин. Қазір менде не заттар бар? Кән, мына кожаный штан несі мен? Мына жерде ыстап өліп жатса адам дейтін. Чё за мына киіп жүремін ба мен енді? Мына шешіп тастадым, жаман күн, жаман ыстықтап отыр ғой вообще дейтін. Жительді тупой ма, немене білемін, миы жоқ па? Достар, енді біз не істейміз? Сол қызық болып тұр маған. Ай, блин, мен ананың ешқандай заданияларын орындамаймын. Хотя мен оны сындырып жібердім ғой телевизорды. Ёп, достар, мен қазір дейтін ноутбугыма интернетке кіріп көрейін, интернетке кіріп көрейін қазір. Ой, жоқ, желі ұстамайды. Ай, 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 барлығы, ай, барлығы ойластырылған сияқты. Хотя маған бәрібір жительді қазір біздің, менің маған біреулері құтқаруға келеді, житель дейтін мені уайымдайды, по-любому келеді, иә. Мен күтемін, бәрібір күтемін, достар. Өйткені оның ешқандай заданиясы орындағым келмейді мен, иә, күтемін мен лучше. 2 күн өткен соң. Ой, достар, короче, қараңдаршы, уже арадан екі күн өтті, әлі ешкім келген жоқ, достар. Еще ойлаңдаршы, достар, мен қарным ашып жатыр, және мен өлейін деп жатырмын, достар, серьез айтайын. Ана жительдің заданиясын орындайын десем, оны мен жағып жібердім, достар, иә. Чего? Мынау не тағы? Чё за? Мынаған мен вообще мән де бермеппін ғой, достар. Redstone. Достар, менің ойыма бірдеңе келіп тұр, сендердің ойыңа да сондай келіп тұр ма білмеймін. Мен қас көрейікші мынаны дейтін. Достар, білмеймін, сендердің менің ойыма түсіп, как будто яғни достар, мынаны жедел барлығын ойымдастырған сияқты. Өйткені достар, ана жерде Redstone қойып қойдым, бұның астына. Все, достар, мынаның қасы қалай болса да мына жерде, яғни, бір дейтін сандық болу керек. Өйткені достар, оны сендерді көрдіңдер ма? Не мынау? Не мынау енді? Мынау, сандық, кондицион, Мына жерде мына житель дейтін мен мынаны троллеткісі келеді ау шамасы деймін достар. Мына жерде мынаның не керегі бар маған дейтін, қуама мынау дейтін. Кондиционер мына жерде ток жоқ қой, ток жоқ. О, су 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 су. Ема, сусап кеттім ғой, как раз су керек еді маған дейтін. Ема, мына жерде тамақ жоқ па? Блин, тамақ дейтін вообще жоқ. Мен достар қалай болса тезірек үйге бару керек достар. Менің жаным өте аз қалды достар, мен қазір өліп кетуім мүмкін. Сол үшін достар барынша бұны сақтау керек, иә. Блин, мына жерде бұларды мен бұл байлықтарды не істеймін достар, если мен өліп кететін болсам. Вообще, тоқтай тұрыңдаршы, тоқтаңдар. Менде алтын бар, менде редстоун бар да. А, все, давай достар, мен дейтін не зат жасамайын ба? Атыған ет құрсын. Атыған ет, атыған ет достар, қазір айтамын сендерге дейтін. Блин, оның атын білмей тұрмын достар. Атыған ет құрсын. Йо, қазір достар, оны немен жасалатынын мен қазір білмеймін, әрине ренжімеңдер, бірақ оны, а, вот, компас достар. Все, біз қайда баруымыз керек? Мына жаққа қарай баруымыз керек, ә? Все, достар. Бірақ мен ол жаққа қалай барамын? Ол өте алыс қой. А, блин, житель, достар, житель тупой мал деп жазып кетіңдерші комментария. Серьезно айтамын достар, мынандай троллингтер мені өлтіреді ғой, натуре айтайын дейді, серьезно. Мынаның не керегі бар? Железный ботинканың қуамын. Не не мынау, не мынау? Мына дейтін ботинка. Е, мына ботинка жаман жерге тартады ғой. Құрышынан ботинкаңмен бірге құрып кетші ары, ишак. Е, ма, көрдіңдер ме соны, а? Ана жерде бір, достар, сендер көрдіңдер ме, жерде бір сандық тұрған сияқты болды. Қайда еді, қайда еді, қайда еді, ұмытып қалдым. Қайда тұр еді? Ұмытып қалдым мен дейді. А, міне. Не мынау? А, мына жерде біреу өлген ба сонда, или че, түсінбедім. Мынау қуыршақ қой вообще-то. Мынау чё за, не қаяқтан мен дейтін? Ема, чё за, нең дауысы шығып жатыр, чё за? Шейздің подписчиктері, егер сендер арнаға тіркелмесеңдер, бұда Шейзді өлтіре салам. Лайк басыңдар. Әйтпесе өледі, төртке дейін санайын. Сен қуасың ба, ей? Ишак, қаяқтың лайкі? Аның ішінде тағы да мынаның ішінде, ой достар, мынада жерде паутина, мынаны не істейін, мынау паутина не керегі бар маған дейтін, мынаның бәрін. Ай достар, мынаны енді қалай мен компасқа, достар, қалай сол, кстати, тоқтатыңдаршы, менде, о, достар, достар, менде меч бар. Вот, достар, қараңдар, қараңдар, не істейтінімді қараңдар қазір. Мына жерге қойып тастайсыз, мынаның бәрін қазір біз өзімізге жіп шығарып аламыз. Және достар, қараңдар, бұл өте, достар, вот, баяғыдан бері нақ ойыма келмеген мен десем, мен енді ғана тауыппын ғой, достар. Енді бізге ағаш керек. Яғни достар, біз қазір бұдан кеме жасайтын боламыз. Өте керемет кеме. Қазір бізде дейтін ешқандай, яғни меч жоқ. Қазір мынаның бәрін аламыз, достар. Енді үйде тастап кетуге тура келетін сияқты, по идее дейтін. Все, қазір мынаның бәрін алып алайын. Сосын достар, өзіме қайық жасауым керек. Все, қазір бәрін алып қайық жасайтын боламын қазір мен дейтін. Все, жасап біттім ғой. Достар, короче, қараңдаршы, все, достар, мен дейтін кемені жасадым. Қараңдар, мына менің үйімнен дым қалмады. Әне, енді дейтін мына жерде ағаштардың бәрін алдым, өйткені олардың маған бәрін керек болды. Мен де тезірек қарным жаман ашты, достар, мен тезірек баруым керек. Мына кемені мына жерге қой. Че за мынау? Мына жерге қоямыз және отырамыз, достар, біз дейтін әрі қарай үйіме қарай кеттік. Қазір мен жителді башын айтсам, өлтіріп тастаймын, достар. Кеттік, ема, қарным жаман ашып отыр ғой менің. Достар, әрең дегенде, достар, ауылға жеттім ғой. Почти жетіп қалған ана бай жителдің үйі, әрине, достар. Вот, жител, достар, көрдіңдер ма, достар, қазір мен оны дым сұрамасам, мен қазір оны бірден өлтіріп тастаймын. Мынау үйімді қараңдар, үйімді вообще жоғалтып тастаған мынау дейтін. О, мақ, о, мақ, сен қалай келдің, Шейзі? Қазір мен сені өлтіріп тастаймын. Ха-ха-ха-ха. Иә, кім кімді өлтірді, көрейік ал. Мәссаған, все, құр давай, ишак. Достар, мынаны қараңдар. Мен үйімді жоқ қылып тастаған ишак бас, достар. Мақұл, ишак бас екен, бедный достар. Енді үйімді қайдан салу керек? Мақұл, достар, енді, блин, хотя жителді өлтіріп тастадық, все. Достар, егер бүгінгі видеоны сендерге ұнаған болса, лайк бассаңдар ұмытпаңдар және осы экраннан шығып тұрған видеоны қарап кетіңдер. Иә, сендерге ұнайды деген ойдамын. Ендеше, сау болыңыздар, иә.